Сәлем, қыздар! Сіздерге ғарыш тақырыбында сұрақ қойсам бола ма? Иә, болады. Біздің Байқоңыр алаңымыздан қаншаға жуық ғарышкер ұшқанын білесіздер ме? 400, 500. 400-500 ғарышкер ұшты. Дұрыс, рахмет. Сен ғарышқа ұшып көргің келе ме? Жоқ, себебі ол мені қызықтырмайды. Жақсы. Сен Қазақстандағы ғарыш айлағының қайда орналасқанын білесің бе? Қазақстандағы ғарыш айлағы Қызылорда облысында, Байқоңыр ауданында орналасқан. Алғаш рет ракета қай жылы ұшырылды? 1957 жылы Байқоңырда. Рахмет. Ғарышкерлер күні қашан екенін білесің бе? Сәуірдің 12-сі, қателеспесем. Иә, дұрыс. Біздің еліміз әлемдік ғарыштануға қандай үлес қосты? Алғашқы ғарыш алаңы біздің елімізде ашылды. Рахмет. Саған бір сұрақ қойсам бола ма? Иә, болады. Байқоңыр алаңында алғашқы қандай қазақ ғарышкерлері ұшқан? Тоқтар Әубәкіров, Айдын Айымбетов. Рахмет. Байқоңыр ғарыш алаңы қай жылы ашылғанын білесің бе? 1955-1956 жылдар аралығында. Дұрыс.